Венесуэлада наразылық шарасы кезінде қаза болғандар саны 63 адамға жетті. Тағы шамамен 1200 тұрғын жараланған. Ал 420-дан астамы қамауға алынды. Айта кеткен жөн, елде сәуірдің басынан бері ереуілдер толас таппай тұр. Оған жоғарғы соттың парламенттің өкілеттігін шектеуі түрткі болған. Кейіннен бұл шешім қабылданбайтын болған. Мен ашуға болған жұрт наразылық шарасын ұйымдастырумен келеді. Енді тұрғындар сот мүшелерін отставкаға жіберуді талап етіп жүр.